бірақ оған дейін айтқанымдай тағы да бір қатысушы бар студияға шығатын сол жанды ортамызға алсақ келіңіз <реклама> жайғасыңыз <қасақ. реклама> қош келдіңіз тима қайырлы күн дианаханым тима шынымды айтсам жұма күні сіз не үшін шығып кеткеніңізді мен түсінбедім рас Андай болады ғой бір адамға қызық жетіспеген кезде ана жақта біреулер нәрсе білдіріп жатыр екен мен де сол жаққа барып жақтасайын бүлік шығарайын дегендей одан кейін тима жоқ тима да кетіп қалды дегенді естіген кезде біз түсінбей қалдық тима қызым бар екен ұмытып кетіппін ғой жоқ шучу шутки шутки сторис салып жоқ болды бәрі бітті керек емес деп мен енді ол жерге бармаймын иә диана ханым енді сол күні эмоцияға қатты беріліп қойдық иә барлығымыз эмоцияға қатты беріліп енді жоқ менде де кішкене келіспеушіліктер болып қалған жалпы редакциямен сол uh, кішкене сол кезде ғой сол күні кішкене былай ұрысып тіресіп қалдық та да, содан эмоцияға менде шығып кеткенім бар иә диана ханым бірақ uh, айтарым иә енді қосылайық жобасы мен қаншама қателіктерімді кешірді ғой жалпы сол Камиланды да шақырып бізді табыстырайын деп жатыр соған рахмет дегім келеді студияға бар деген ол камила болды ма әлде өзіңіздің шешіміңіз бе жоқ өзімнің шешімі апасы дейді. жоқ апасы дегенде анаммен де сөйлескенмін иә анам мен де редакциямен де сөйлестік дина айтсам болаы ма мен күлкім келіп отыр да тимаға дым мен дым қатысы жоқ шығып кеткенін айтамын да мен кеше реально түсінбей қалдым да историясын көремін да бұл жігіт вообще жоқ еді ғой мына жақта деймін да сөйтіп қараймын и тимаға айтарым басқа басқа осы жерде тиманың жөні жоқ та редакциямен ұрысатын бұның талай косягын кешірді да даже қызын әкеліп берді да осы жерге ше бұған бәрі өз өзімен нұрсұлпанардың артынан кетіп қалғаыа күлкім келіді ханым айтып кетейінші мен қалжың болсын ассаламу алейкум тима аңғал батыр деп ат қойып қою керек қой аңғал батыр аңғал батыр? диана ханым ол не диана аңқау деген сияқты ғой аңқау ә... бірақ батыр деген тіркесі бар ә, бол. мен айта кетейінші осы хадиша ә, тима қош келіпсің енді айтады ғой енді есіңді қатты жаппа деген сөз бар ғой қазақта енді мен былай айтқым келеді да сенің стористарыңды былай көріп қалдық қой тик шығып жатыр деген сияқты сендер бізді осы кетпеген қатысушылар туралы айтып жатыр ғой сендер біздің арқылы біз арқылы черный хайп жинап деген сияқты да сен өзіңе черный хайп жинап алдың негізінде по идее да өтірік кете салып деген сияқты бұл жерде қалай конфликт басталғанын негізінде білеміз қалай басталғанын сен бұл жерде вообще шатағың жоқ адамсың ғой өзімен өзі шығып өзімен өзі келіп қызың бар екенін и так білесің ғой сен ну как то вообще ақылға қонымсыз нәрсе да бұл қазір айтып отқаның сен жоқ сен просто білмейсің ғой сыртта не болғанын білмейсің қайша сол дана ханым мөлдір ә, қош келдің тимур бирақ мен тимур бийтип кирип келген кезде таң калган жокпун шынымды айтайын басқа қатысучы келсе таң қалатын шығармын мынау не истеп жүр деп -ті. бірақ тимур келсе шынымен де таң қалған жоқпын өйткені уже келет кетеді уже үйреніп қалдық қой и жаңаны да айтып жатыр ғой я тик токта енді бүкіл бұрын шығып кеткен қатысушылар иә қазір отырған қатысушылар жаңа айттым ғой сыртта Ә, конфликттердің барлығы тик токқа шығып жатыр ол бүкіл фан аккаунттарда жүр да и сол кезде енді бір екі қатысушының жаңағыдай біз арқылы статистика жинап алғылары келді дегенне күлгім келді шыны керек дәл осы дәл осы стористен тиманікіне күлгім келді шыны керек енді білмеймін мына жақта отырған жарты қатысушылардың статистикасы сенікінен жақсы шығар деймін да и ондай қылып дианахан өзіне көп алып олай салғандарына мен көрмеппін бүкілда жүр иә бір кинода ма бір жерде отыр екен қасында тағы өзінің қызы бар и арина бар и солай салып ватқандарына негізі осылай келдіңдер иә бірге қайтып отырамыз бірге сөйлесеміз бірге бет көрсеміз да бірақ бет көріспесте олай жамандауға не көрінді деймін да не әсер етті не әсер етті дегенде сол ыыы көріп қалдым бір қатысушының сөйтіп жазғаныншы енді жоқ ол жерде жазылғаны әселдің жазғаны иә неге сол кезде әсел сен осылай жазған екенсің ғой деп әселдің атын атап тұрып солай сторис салмасқа ал сендер көпше түрде қылып айттыңдар қатысушылар деп тұрып енді мен ол жерде өзім жамандамағаннан кейін өзіме қабыл алған жоқпын бірақ сонда да көріп күлгім келді иә негізі диана ханым айта кетейінші жаңаы көпшілікке топырақ шарсы деп жатыр ғой ассалаумағалейкум тимур қош келдің сені көргеніме қуаныштымын негізі енді көпшілік болсын статистика болсын маған ол лично өзіме қызық емес диана ханым және де бұл жерде өзі жоқ көз жоқ деген сияқты мен жоқ адамдардың арттарынан ғайбат сөз айтатын адам емеспін негізінде ші жоқ жалпы деймін мен бұған Жоғы айтып жатқан жоқпын жоқ адамдарды айтып жатырмын және де тимурға айтқым келіп отыр негізі сенің келгенің дұрыс болды деп ойлаймын өйткені сен енді өзіңді алдыңғы күндері айттың ғой мен осы жерде үйленгім келеді деген сияқты анамның қалауы дегеннен кейін соңына дейін барғаның дұрыс деп ойлаймын ал ертең сен енді үйленіп кеткеннен кейін жаңағы проекттегі достар болсын проекттің сыртында достар болсын олар уже кішкене екінші планда қалады деп ойлаймын уже сен отбасыңа көп мән бересің деп ойлаймын так что сіздер де рұқсат берсеңіз қалса жақсы болар еді санат асаламу алейкум тима қош келдің жалпы мен де таң қаған жоқпын аған кіріп келген кезде тимашы сы тма қойдың деп еще өзі де күліп кірді ғой адам н істп тим просто кешеде мен сыртта деп жатысың ғой мн сыртқа шықтым бәрін көрдім да негізі бәрін ажыраып деген сияқты алматыда былай алып жүрдім бірақ мен сені көрген жоқпын бірақ кеткен, алыппым, Қаз, сен кекенің вообще түсінбей де қалыпын қазі қазір сен кіріп келген кезде де күліпжбердім шыны керекше бұл жерде диана ханым кеткен қатысуыларды д тоже жамандағым келейді просто бір ақ нәрсе да бұл жерде келіспеушілік бірін бірін тыңдай алмайды деген сөз просто бұл жерге мынандай да ыыы ә, бізге де редакциялар айтады бірақ оның бәрін орындаймыз олар да орындайды

шайтан кіріп кеткен сияқты шыны Сонда, керек сондай нәрсе болып кеткеніне қарағанда шы дина мен вообще ойладым ба қазір былай тұжырым жасап екі тараптың бір біріне деген ол просто рахметі да и және де міндеті мен саған жасадым және тұрды мен менде саған жасадым ғой деген сияқты екі тараптың бір біріне міндетсін тұрған сияқты болып қалды сол моментте бірақ та және кейбір қатысушылардың айдана болсын тимур кіріп келіп жатып бір үстілерінен бір келгендеріне күлкі қылып отқан маған мүлде ұнап отқан жоқ ше бір кекетіп оларды мұқатып төмендетіп жатқан сияқты дәл осы адамдардың орнында біз де бола аламыз қаласақ та қаламасақ та бізде болып қалуымыз әбден мүмкін осы адамдардың арасында және де бұлай бұл осы жаңаы моментті пайдаланып осылардың қателіктерінің үстінен күлу мүлдем дұрыс емес деп ойлаймын жоқ мен ойлаймын мен күліп келген соң қатысушылар да сөйтіп күлген сияқты а так нормально барлығы жоқ айтқым келгені диана ханым сөйлестік мен өз өз өзіме жауап берейін мен сөйлестім барлығын шешкен сияқты болдық мхм жансая иә дина ханым негізі менде басқа қатысушылар сияқты тимурдың кіріп келгеніне таң жоқ жоқпын әрине кеше бұл негізі не в тему кетип қалды да расымен де басқаларға еріп соңынанчы уже басқалар сияқты стористер салды бізді жамандап уже мен тимаға мүлде таң қашқанға да серік қуғанға да серік өзің не істеп жүргенін білмейтін бала ғой жалпы мен шынымен де күлкімді әлі тия алмай енді ренжіме тима тоже мен ойлап отырмын не үшін кеттің вообще түсінбей отырмын да енді мамаң айтыпты ғой осы жерден үйленбей кетпе деп сол мамаң сені қуып жіберген ғой бар нең бір, үйленіп кел деп бізде дәл қазір жарнама жарнамадан кейін дархан және азамат біздің әріптестеріміз студияға шығып барлық мән жайды өздерінің тарапынан түсіндіруге тырысады жобасы жұма күнгі мәселеден соң бүгін студияға айдана мен тима келіп отыр айдана даниярмен таныстықты бастады тима болса сол сәтте өзімнің таныстықта жүрген қызым барын ұмытып кеткен екенмін естен шықты дейді ал дәл қазір мәселе толыққанды түсінікті болу үшін сол сәтте сол жұмада орналған алған кикілжің мәселеде болған сол мәселеге тікелей қатысы бар жандар біздің әріптестеріміз редактор мырзалар дархан және азаматты студия төріне шақырамын келіңіздер өйткені көптеген ә, провокациялық пікір ә, біздің редакторлардың тарапына болып жатыр сендер қатысушы ер азаматтарға қол көтердіңдер қатысушыларды ұрдыңдар содан кейін жігіттер намыстанып студиядан шығып кетті дегендей бірақ шын мәнісінде ондай жағдай болмады азамат дархан қайырлы күн барлықтарыңызға қайырлы күн әуелі жұма күнгі орын алған жағдай мәселесі бойынша осы жерде халықтың да пікірлері айтылып жатыр редакторлар неге өздеріне ондай дүниелерді рұқсат етеді неге азамат қол көтереді деген сияқты сол мәселе бойынша азамат өзі бірінші айтып кетсе не болғанын азамат қайырлы күн ол жерде мынандай ситуация болды ол жерде бізде барлық редактор барлық редактор болып мына жерде жиналыс жасаған болатынбыз жарнама барысында жарнама барысында ыыы олай болмайды былай болмайды неге өйтіп жатсыңдар неге былай жасап жатсыңдар деген әңгімемен ә, дархан өзінің әңгімесін айтып жатқан кезде ыыы ә, сол жерде болған көрініс ә, мен хамоның ә, қатты ашуға берілгенін көрдім ә, қатты ашуға берініп ә, дарханға қарай қатты жақындап уже ерегіске жаңа жер төбелеске айналатындай болып көрінді маған мен сосын шеттен келдім де хамоны аулық аулақ ы бар итеріп ол жерде негізінде ешқандай төбелес болған жоқ ешкім ешкімді тепкен жоқ ешкім ешкімді ұрған жоқ Жайғана жай ғана бір бірімізді төбелестен сақтап қалайық деген мақсатта бір бірімізді былай шетке қарай тартып болады иә иә негізі бұл дүние бір сәтте сол бір мезетте болған дүние емес себебі Ә, бұл тікелей эфир болғаннан кейін бұл жерде атқарылатын іс өте ауқымды көлемді іс атқарылады ә, көрермендер көріп жатқаны бір бөлек осында отырған 25 бес қатысушы ал эфирдің сыртында кадрдың тысында жасалып жатқан дүниелер жасалып жатқан қызмет етіп жатқан адамдардың саны қателеспес, қателеспесем жетпістен асады кадрдың сыртында жұмыс істейтін адамдардың саны және де кез келген ә, жұмыс сияқты бұл жерде де өзінің бір тәртібі бар және де қатшылардың тарапынан негізінен ә, көп жағдайда сол тәтіпке бағынбау деген сияқты енді бұлай ашығын айта берсек болады ол уақытлы келу эфирді себепсіз қалдырмау деген сияқты дүниелер бар студиядан кіріп шығы yeah, студиядан ө, ары бері жүре бермеу жарнамада жарнаманың уақыты беріледі жарнама біткен кезде ө, студияда отыру керек бірақ ө, кей, көп жағдайда қатысушылар оған бағынбайды оның ө, бірден бір себебі мен былай ойлаймын себебі бұл жақта барлығымыз бір үлкен бір отбасы сияқты біз өзіміздің үйге қарағанда осындағы жандармен осында жұмыс істейтін адамдармен біз көбірек уақытымызды өткіземіз сондықтан бәрі бір біріне жақын болғаннан кейін мен ойлаймын бір еркеліктің әсері шығар деп ойлаймын көбінесе және де ескертулер айтылмады емес айтылды бірнеше рет айтылды сол күндері де айтылды бірақ сол кезде жарнама барысында енді контрольдан шығып баражатқаннан кейін шұғыл түрде бір жиналыс жасау керек болды ескерту ретінде ғана ол жерде қатысушылардың да тарапынан ұнамайтын дүниелер айтты неге сіздер всегда осылай қатты айтасыздар неге қатты сөйлеп дауыстарыңызды көтересіздер деген сияқты бірақ былай ғой адамға бір рет айтылады адам түсіну керек деп ойлаймын екі рет айтылады үш рет айтылады бірақ енді ол шектен тыс болып жатқаннан кейін адамға жай айтқанды түсінбеген кезде кішкене дауыс көтеруге мәжбүр боламыз сол сәтті енді ер азаматтар көтере алмай неге бізге дауыс көтеріп сөйлейді Бұл жерде де ә? ә, айтылған дүние тағы да біз тек қана сол күнгі жағдай мәселесі емес ө, жалпы әңгіме глобальный общий ө, осы уақытқа дейін жиналған мәселелердің ө, салдарынан болып кетті себебі қатысу осында отырған қатысушылар негізі халық көрермен көреді және ол көрермендерге ой сол қатысушыларға көрермендер сенеді Ө, осы қатысушылар осындай және де олардың әлеуметтік желіде ә, жалпы ә, жасайтын жарнамалары деген сияқты дүниелерге әңгіме қозғалған болатын кішкене байқаңыздар деген сияқты ескертулер ғана айтылды ол дүниелерде кішкене қатысушылардың тарапынан кішкене былай ә, ә, біз өзіміз білеміз жеке парақшамыз деген сияқты әңгімелер болды бірақ ә, айтылатын дүние тек қана сіздердің ең басты мақсаттарыңыз осы жобада өзіңіздің екінші жарларыңызды тауып үйленіп кету біз ол кісілерді ешқайсысын осында отырған сіздерді де мысалы ешкімді бізге қатысушы болып кел біздің қатысушымыз бол деп ешкімді жалынып шақырмаймыз басында бастапқыда барлығы өздері аяқтарымен кастингке келеді кастингте айтылады және де кастингте біз өзіміздің де талаптарымызды айтамыз осындай уақытта келу керек кешікпеу керек дисциплина деген нәрсе бар деп басында барлығы иә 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 біз көнеміз иә бәрін істейміз иә біз кешікпейміз да осындай деп бастайды ал етене араласып уақыт өте келе бір бірімізбен қарым қатынасымыз жақында, жақындай түскен Нен кейін уже қатысушыларда кішкене анандай басталады қойшы брат өзіміз ғой брат қоя сал ой дарчик қоя салшы деген сияқты әңгімелер болады да оған басында былай көз жұма қарайсың окей okay, дейсің бір рет окей okay, дейсің бірақ ол сенің тікелей эфиріңнің барысына әсер еткеннен кейін біз кішкене шаралар қолдану керек және бұл жерде әділдік мәселесі ғой иә бір қатысушыға неге барлығы бола береді ал қалған қатысушылар одан несімен кем несімен артық деген сияқты yeah. мәселе ә, жалпы негізі айдананың ө студиядан шығып кеткен негізі мен ойлаймын ол жерде біздің редакция тарапынан дауыс көтеріп айтқандарымыз қыздарға қарай бүйтіп бақырып сөйлегеніміз емес негізі біз көбінесе қыздарға өйтіп бақырып сөйлемейміз ер азаматтарға енді көтере алады ау деп ә, сол мәселеде ғана ер азаматтарға сөйлейміз ал айдананың мәселесінде ә, мынандай дүние болды та, негізі, ә, да негізі бастапқыда білесіздер ә, данияр даниярмен айдана бір танысып көрді yeah. иә танысып көрді ә, ол таныстықтан ештеңе ә, шыққан жоқ кейіннен уақыт өте келе бәлкім сол таныстықтың әсерінен кейін шығар бір біріне былай сезімдері ашылып қайта қайта сезімдерін баса алмай бұлар қайтадан сөйлесіп көрді сөйлесіп көрді ә, редакторларына жақындады айдана өзінің данияр өзінің редакторына жақындап ұсыныс білдірген болады біз қайтадан танысып көрсек қалай деп даниярдың тарапынан ұсыныс қайта қосылсақ иә қайта қосылсақ қайта танысып көрсек еферде деді бірақ енді қалықты айтпақшы бізде ойланамыз қаншалықты бұл шынайы ниеттерің түзу деген сияқты және де біз айттық егер сіздер соңына дейін апармайтын болсаңыздар бұл және мәселені таныстықты танысудың қажеті жоқ деп ә, сол сәтте екі тараптан да бір ә, бір шешім болған жоқ басында сондықтан да біз ол мәселеге кішкене шектеу қойдық жоқ керек емес сол сәтте бәлкім айдана бір өзінің жекесіне қабылдап ә, ренжіп қалған шар, неге рұқсат бермей жатыр біз бір бірімізді жақсы көреміз ғой сынаймыз ғой деген сияқты бірақ айдана айта кететінім ә, уақыт өте келе уақыт өте келе барлық шешіледі мысалы бүгін де бір бірлеріңе сезімдерін айтып отырсыңдар иә мен жақсы көрем, менде де сезім бар мен де жақсы көремін деп тек қана бұл мәселені ә, сынау мақсатында бір тексеру мақсатында болған болатын мен және де ә, демалыс күндері айдананы өзімен де сөйлестім айданаға айттым айдана, айдана ә, біз категорически сендерге былай шектеу қойып тастағанымен бұл сендердің махаббаттарыңның шынайы сезімдеріңнің бір сынауы болсын деп қабылда дедім айдана түсінгендей болды сондықтан да көп қатысушыларға және де осы жерде студиядан шығып кеткен қатысушыларға да айтарым ешқашан ашумен эмоциямен шешім қабылдамаңыздар және де әрқашан сабырлы болуды қалаймын себебі адам деген негізі эмоцияда ашуда көп жағдайда ә, бір шешімдерге қабылдап категорический бір шешімдер қабылдап тастағаннан кейін по любому он он минуттан кейін ашу басылғаннан кейін ол ойлана бастайды мен неге бұлай істедім деп және де кез келген ә, бір мысал бар ғой ыыы ә, айтады ә, ер азамат сыртта отыр дейді сыртта үлкен бір дау не болып жатыр дауыл болып жатыр да бір торнадо да сияқты дауыл болып жатыр дейді да бір адам өтіп бара ей неге отырсың ол жерде десе үйде одан да қатты дауыл болып вжатыр дейді да мен лучше сыртта отыра тұрайын ашуымды басып дейді кейін мен кіргеннен кейін мәселені шешемін сондықтан да ер азаматтарда да көп жағдайда ашуға берілмеуін сұраймын ақтөре хамо шерхан алмат деген жігіттер сол жерде негізі бір ыыы төбелес бір жағдай емес просто екеуі былай мен қатты дауысымды көтеріп бастағаннан кейін олар да шыдамай маған қарай келе жатқаннан кейін азамат былай ұстап қалуға тоқтату үшін иә төбелесті алдын алу үшін ғана жақындаған болатын және де соның әсерінен ойлаймын көбісі бүйтіп төбелес болайын деп жатты. Жатырма, неге редакция олай істеп жатыр деген сияқты бір шабуыл жасаған болатын бірақ мен қатысушылардан сұрағым келеді негізінде ә, жалпы осы уақытқа дейін ұнамай ә, келе жатқан дүниелеріңіз бар ма негізі редакцияның тарапынан ә, жасалынып жатқан жұмысқа байланысты потому что біз барынша өзіміздің тарапымыздан сіздердің осы жобада ә, үйленіп ұзатылып кеткендеріңізді қалаймыз және де сол мәселеге біз барынша жұмысымызды атқарамыз ең бірінші біздің мақсат сіздердің осы жобада отау құрып кеткендеріңіз одан бөлек бізге сіздердің танымалылықтарыңыз, сіздердің ә... ақшаларыңыз ақшаларыңыз ыыы ә... әлеуметтік желідегі жасап жатқан жарнамалар ешнәрсе қызық емес ол тек қана оның барлығы второстепенный планда болып қалады бірақ ең бірінші мақсат ол ниет сіздердің ниеттеріңіз және де түсіндіру жұмыстары болады мысалы көп қатысушылардың тарапынан кейде үміткерлер келіп жатады үміткерлер келген кезде оларды былай айтқанда өтірік бір сылтау тауып қайтарып жет қайтарып жатқандар да аз емес осында отырған қатысушылардың арасында да бар және де біз түсіндіреміз жиналыста да айтамыз кішкене мүмкіндік беріңіздер өздеріңізге себебі мен айтатын едім егер шымылды ашылған кезде бірден көргеннен кейін адамды былай жүз танып білу мүмкін емес себебі адамды сөйлесе келе тани келе негізі адам сырт келбетпен емес ішкі жан дүниесімен жақсы көретін болса онда ол ұзаққа баратын бір қарым қатынас деп ойлаймын да сондықтан да көп жағдайда сыйластық танытпайды қатысушылар үміткерді бірден қайтарып жібереді болмаса болмайтын бір сылтаулар айтады кейбір жағдайда эфирде мәдениетсіз бір сөздерге жол береді сол сәттерде біз айтамыз біз себебі жайдан жай келіп былай айқайлай бермейміз айта беріміз, ескертуді құрдан босқа жаса, жасалымайды неге ескерту жасалынады себебі нәсе бір тәртіп бір ереже бұзылған кезде ғана ал құрдан босқа келіп сіздерге дауыс көтеру ой ешқандай редакцияның бір мақсаты емес сіздерден біз ешқашан редакторлар редакция ұжымы қатысушылардан өзін ешқашан биік санаған емес барлығымыз адамбыз бір дәрежеде барлығымыз бір дәрежеде сыйласу деп ойлаймын сондықтан да бұл жоба мәңгі емес бұл жобада бітеді бұл маусымда бітеді біз жұмысты жұмыс ретінде қарайтын жандармыз ә, жазып жатқан көрермендер бар ә, бұлар профессионал емес көшеден жинап алған адамдар деп бірақ мен айтайын редакция тарапына жұмыс істейтін жүз ә, ә, адамдардың барлығы ә, осы журналистика саласында білімі бар адамдар барлығының дипломы журналистикаға сай ә, және де ә, олар тек қана бұл жерді жұмыс ретінде қарайды ал сыртқа шыққан кезде біз барлық қатысушылармен және де өткен маусымдағы қатысушылармен барлығымызбен бірдей дәрежеде араласамыз Барлығына сыйластығымыз бірдей енді менің сұрағым қазіргі отырған осы ортадағы қатысушыларға және айдана мен тимаға Расыменде осы уақытқа дейін редакция тарапынан қандай да бір басыну қандай да бір болмасын өздерінің деңгейін бейгірек санау сіздерді адамы тұрғыдан кемсіту орын алған жағдайлар бар болса соның барлығын айтсаңыздар қандай да болмасын бір претензия сіздерде бар болса мөлдір иә диана ханым мен басқалар үшін жауап бермей қойын, өзім үшін ғана жауап берейін негізінде енді біздің қатысушыларда өзінің редакторлары болады ғой иә менің редакторым ол дархан да біз дарханмен екі жылдан бері осы екі сезон бойы бірге келе жатқан адамдармыз и уже мен дарханның әр сөзін мен түсінемін ол ойнаса да ол мына жақта түсіндіріп айтып ватса да маған үміткерді қайтарған кезде ұрсып ватса да мен ол нәрсені көңіліме алмаймын өйткені дарханның қандай адам екенін мен білемін да оның ішінде қандай кәдімгідей андай ақ бар ғой ұрысып ұрсып болады да кейін ей ренжіп қалдың ба ренжімеші енді ашумен қой енді үміткерді сыйламай жатсың ғой деген сияқты болады и жаңағыдай ұнамайтын нәрселер бар ма деп жатыр ғой а, негізінде алдын біз айттық қой енді жұма күннен кейін ә, жиналыс болса деген сияқты иә сол кезде бізде жиналыс болды ғой үлкен жиналыс болмаса да осы қалған қатысушылармен сол кезде мен өзімнің ішімдегі нәрсемді айтқан болатынмын ол енді ұнамайтын нәрсе емес просто менің ішімдегі а, жүрген сұрақты қойдым да и ол сұраққа мен өзім жауабымды да, алдым а, сол өзіме ғана жауап берейін мен ешқандай да ренішім бір ешқандай да бір біздің адам ретінде көрмейді деген ондай нәрсе жоқ менде барлығы ойдағыдай дұрыс рахмет мөлдір данияр ә, ассалаумағалейкум дархан азамат қош келдіңіздер негізі ә, дархан мен редактормын иә бірақта мынандай нәрсе да менде мысалы отыз бір жасыма келіп диана ханым қандай жағдай болмасын қосылайық болсын жеке өзім жұмысымда болсын жұмыс жұмысымен мысалы эфир бітті ма эфирдің сыртында мен дарханмен досым ретінде араласам, дәке дарчик деген сияқты но эфирға келген кезде мен бұл кісіні как досым ретінде емес өзім редакторым ретінде қабылдаймын қандай жағдай болмасын ол маған жаман болсын деп айтпайды деп ойлаймын ұрысса да ұрыспаса да енді лично маған бір давка болған жоқ білмеймін дархан қатысты маған нормально бәрі баян ханым иә енді менде жаңа қатысушылардың бірімін ғой мен де айтқым келеді редактор тарапынан ешқашан да қысым болмаған Ө, және... ай күміс, ә? ы сіздікі қателеспесем айкүміс иә иә менің редакторым айкүміс ханым соны айтқым келеді және ә, шынымен де тәртіп деген үйде де бар Ө, тәртіпке бағыну керек деп ойлаймын бұл жерде менің енді көрініске байланысты айтқым келетіні ескі қатысушылардың бәрі жұлдыз өздерін жұлдыз санайтын сияқты бір мұрындарын көкке көтеріп алып солай жүреді менбеншілдік сондай менсінбеушілік бар негізінде мен соны айтқым келіп тұр мхм хадиша бұлбұл ә, диана ханым менің редакторым міне азамат мырза шынымен де енді бастапқыда келгеннен бастап, бастап шынымен де менің редакторым болды енді... апа деп еркелетіп ә, айтамын дейсіз ғой иә шынымен де енді қалай айтсам болады еркелететін жерде еркелетеді ұрысатын жерде ұрсады бірақ жөнімен ұрысады да енді біз халықтың алдында отырғаннан кейін халық бізді көріп отырғаннан кейін диана ханым сіз де енд иногда ен, бізге енді айтасыз ғой осы жерде кішкене тәйт деген сияқты кішкене орнымен сөйлеңдер деген сияқты шынымен де біз балабақшада отырған жоқпыз біз біз өзіміз үшін келдік и өзіміз үшін до конца біз мақсат құрып келдік қой осы жерде болашақ болашақ жарымызды табу үшін келік бұ ә, бұл кісілерге де біз құқығымыз жоқ там ай, ә, сіздер үйту керексіздер бүйту керексіздер деген сияқты бұлардың өздерінің міндеттері бар деген сияқты ғой редактор ретінде мен негізі азамат мырзаны аз, шынымен де сыйлаймын ұрсатын жерде ұрсады айтатын жерде айтады түсіндіретін жерде түсіндіреді шынымен де қандай жігіт керек кен дейін болмысына дейін кәдімгідей жанашыр да шынымен қандай жігіт керек саған деп жарты сағат бойы менімен сөйлесіп бар сырларымызды айтамыз болады шынымен де редактор тарапынан редакция тарапынан бізге деген ешқашан қысым болмаған біз өзіміз ғой өзіміз істеп аламыз осының барлығын проблеманың бәрін өзіміз істеп аламыз және де мына жерде кейбір қатысушылар бар бірақ топырақ шашпай ақ қояйын кішкене өзіне жұлдыз санап кеткендер вот солар көтере алмай қалады диана ханым кейбір сөздердіиханым мен бір бола ма негізі жақсы пікірлер айтылып жатыр ғой қатысушылардың тарапынан иә ә бұл жерде біз негіз азамат екеуміздің басты шығу мақсатымыз осы жерде шығып сіздердің тараптарыңыздан негізі жақсы сөздерді естіп халықтың алдында бір ақталу емес негізі ең басты мәселе иә ең басты мәселе бұл жерде кейбір ситуациялар болады мысалы баян ханыммен бір сәт болып қалды мен баян ханымға дауыс көтеріп сөйлеген момент болды эфирде жасаған қателіктер үшін үміткерге сыйластық танытпағаны үшін және де эфирден кейін шығып мен баян өзім кешірім сұрадым Ө, мен өзім жеке ондай адам емеспін адамға артық кеткен жерлерімді өзім түсінсем, бас иіп кешірім сұрайтын адаммын мен негізінде және де көп сәттерде қатысушылардың осында отырған қатысушылар да бар сыртта жүрген қатысушылар да бар барлығы ыы ә, кейбір сәттер анандай үміткерлер келген кезде ұнамай тұр деп айтады мысалы ше ұнамай қалды деп біз айтамыз редакция тарапынан көренді енді танысып көр өзіңе мүмкіндік бер деп сол кезде олар бір неге қинап жатырсыздар деген сияқты реніш ренішпен қабылдап қалады бізді осылай қинап таныстырып жатыр ғой деген сияқты бірақ мен айта кететінім біз ешкімді адамның өмірімен өйтіп тағдырымен еш ешкімді қинап үйлендіріп болмаса ұзатып тұрмысқа беру ол біздің шешетін дүние емес біз адамның тағдырымен олай ойнай алмаймыз себебі ол жауапты қадам ә, және де көп көрермендердің тарапынан жазылады ғой негізі көбісі үйленбеген ә, тұрмыста емес адамдар жұмыс жасайды редакцияда қалай олар ақылын білдіреді деген сияқты ше бірақ ә, ол ол нәрсемен есептелмейді деп ойлаймын ол белгілі бір опытпен өзінің бір тәжірибемен есептеледі себебі сезондар өткен сайын көптеген адамдармен араласа келе көп қатысушылардың өмірін өмірін тыңдай келе бір тұжырымға келіп біз сондай шешімдерді қабылдаймыз да және де қатысушылар сіздерге айта кететінім егер де сіздерге танысып көр болмаса тағы да бір ескертуле жасал, жасалынатын болса сіздер оны өздеріңіздің жекеңізге емес біз редакция тек қана сіздерді жақсы болуларыңызды қалаймыз сіздердің биіктен көрінгендеріңізді қалаймыз біз сіздерді түсіру мақсатымыз емес айдана ханым мен айтсам бұлбұл енді айтып жатыр ғой ыыы қатысушылардың тарапынан кейде боқты боқғауыз сөзге кетіп қалады ауыр сөздер кетіп қалады немесе белінен төмен әңгімелер қозғалып жатады және де қатысушылар шеттен тыс өздеріне көп дүниелерді рұқсат етеді бірақ сол дүниелерге рұқсат еттін тікелей сіздер ғой дархан сондықтан да кейбір сәттерде ауыр сөйлеп ватқан кезде мүмкін жаңағы адамға бір сіздер ііы ә, жұмсақ ткпен кішкене относиться етесіздер да мысалы кейбір қатысушыларға қателік жіберді ма сіздер оларды кешіресіздер бірақ ешқандай да бір ә, си, жаза айтады. шара, шара қолданбайсыздар ешқандай одан кейін ол адам не істейді екінші кәрі қайталайды үшінші кәрі қайталайды содан кейін сіздер ортаға шығасыздар да бүкіл қатысушылар ауызна айтады деп қазір сіздер осылай шағымдарыңызды айтасыздар де сіз бір адамға толығымен бұл барлық қатысушыға ә, сабақ болады деп ойлаймын бір адамға жазаңыз ба, басқа жаңағы шараларыңыз басқа бізге ә, бір урок болады біз содан сабақ аламыз деп ойлаймын ал негізінен расымен де редакцияда мен өте еркен мен бұл жерде не істемедім дина ханым айт ә, неше түрлі ауыр сөздерді айттым ол альмираның кезінде де аузынан неше түрлі сөздер шықты <laughs> менің барлық еркелігімді негізі көтеріп жатыр адамбыз ғой адам болғандықтан сіз бізде істеп жүргенге не жетсін деп ойлаймын әрине еңблға жауап берсем боладыи иәнханы бұлбұл иә айтып жатасың ғой біз негізі бір бір қателік екі қателік жасағаннан бірден бір ә, шаралар қолдану қолданғымыз келмейді да негізі былай айтқан кезде көп редакторлар бір ә, психолог сияқты ғой негізі ше адамға өзінің бір подходын қарайды да әр адам сіздер бір жеке тұлғасыздар барлығыңызға біз бір подход жасайтын болсақ ол қателік болады біздің тараптан себебі сіздер жеке, жеке тұлға ретінде сен мысалы бұл, -бұл біздің айтқан дүниеге басқаша реакция беруі ал ақбота басқаша реакция беруі мүмкін иә дұрыс айтасың кейбір моменттерде бір упущение болады неге біз адамның өзінің санасына тастаймыз көп жағдайда санасына өзінің жауапкершілігіне ыыы ә, жүгінеміз да иә өзі ер азамат қой болмаса азаматша ғой иә ақыл тоқтатқан адам ретінде біз өзі бір шешімге келетін шығар деп сәл ғана дауыс көтермей жай айтамыз ал бірақ кей жағдайда адамдар оны бір менменсікке еркелікке бағындырып сонымен ары қарай осындай ситуациялар туындап кетді музыкадан түсінген шығарсыздар иә бізде жарнама аха жобасы қымбатты көрермен эфирді жалғастырамыз және ортада біздің редакторларымыз дархан және азамат мырзалар сонымен қатар редактор есебінде қатысушылармен қандай деңгейде жұмыс жасайды қандай көлемде мәселелер туындағанда оны қалай шешеді деген сұрақтарға жауап алып жатқан едік айдана сөз өзіңізде иә диана ханым тағы да сәлеметсіздер ме негізіпросто мына жақта енді барлық айтып ғой бізге артық сөйлеген жоқ ондай ешнәрсе жоқ барлығы керемет дегендей бірақ дегенмен де енді де вот ондай көзбояушылықтың не қажеті бар деймін да сіздер кей жағдайда айтасыздар иә маған артық кетіп қалды вот ол дұрыс емес қой дегендей а қазір мына жерде просто отырып жай ғана кішкене бір жағымпаздану болып ансияқты да мен бұл кісілерге алғысым шексіз мен сіздерді әрдайым құрметтеймін иә уже екі сезон бойы ешқашан осы жерде отырған бір адаммен мен сен деп те сөйлесіп көрмегенмін диана ханым сіз біз бірақ сол сіз біз болғанда ойлаймын да екінші сезон отыр мені уже әбден таниды деп менің үшінші сезонда дархан менің редакторым болған иә осы сезонда менің редакторым азамат мырза просто именно на вот да действительно маған ең қатты тигені сол ситуация сіздер білесіздер то что менде былай сезімнің ашылуы ол очень редко происходит и мен ойлағамын то что осы кісілер мен үшін барын салып маған көмектеседі деп а именно сол ұсыныс даниярдың тарапынан түскен кезде данияр расстроенный маған жоқ деп жатыр айдана білмеймін дейді да и мен айтамын ну қалай олар мен уже азаматқа барып айтып жатырмын да тоже у меня тоже все серьезно сіздер неге бізге сенбейсіздер менде кәдімгі қатты маған тигені сол потому что қайдағы жоқтар бар ғой если честно танысып жатыр диана ханым бар ғой болады ғой өтірік өздері қолдарынан адамдар қатысушылар өзара қолдан жасалған істерді почему то сіздер сеніп қаласыздар а именно когда он по настоящему мне показалось это действительно менің жекеме как бы әділетсіздік әділетсіздік негізінде мен кеткен қатысушылардың сегізімен де сөйлескен жоқпын бірақ сенбі күні иә қателеспесем айдана екеуміз әлеуметтік желіде сөйлестік сол кезде айдана өзінің жан айқайын маған жеткізген болатын қараңызшы дұрыс емес қой данияр екеумізде барлығы шынайы неге білмейсіз бе хабарыңыз жоқ па редакция тарапынан біздің сезімімізге шектеу қойып жатыр деп мен бірден дарханға хабарластым дархан неге егер екеуінің сезімі шынайы болса ол кезде дархан маған бірден жауап берді иә біз білеміз данияр да айтты маған ә, айдана да өзінің редакторына ескерткен еді бірақ біз әлі ерте деп санаймыз сынағымыз келеді оның үстіне барлығы іште ғана болып кетті үміткерлерге деген сыйластық жоқ үміткерлер сонда кімге келеді дегендей жауап қатқан болатын маған дархан иә yeah, айдана бәлкім ренішін орынды шығар егер сенің орында мен де болсам менде де сондай бір сезім болатын болса менде бәлкім солай ренжитін неге менің іштегі тулап ә, жатқан сезіміме бұндай шектеу қойылады Ә, тем более осындай қосылайық деген жобада махаббат алаңы емес пе неге деген сияқты ә, бірақ ә, бағанағы сен айтқандай осында қосылып жатқан бәлкім бір біріне сезімі асылып, ашылып жатқан қатысушылар бар жоқ емес осы маусымда тым көптен болып кетті шектен тыс ә, осында отырған қатысушылардың үміткерден бөлек өздеріне сезімдері ашылып махаббаттары ашылып анда санда ол нәрселер ә, шынайы болып жатады соңына дейін көбінесе көбінесе ол жағдайлар өтірік эфир үшін ғана болып қалады және де айбат мырза айтпақшы көп жағдайда біз ы ә, аңғал батыр кейпінде қалып кетеміз осында бір аңғалдық танытып сеніп ұсыныс тастап көреді мен ұнатып қалдым деп енді бәріне рұқсат бере бересің бере бересің -бере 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 -бере. бірақ ешқандай результат көрсетпейді ешбір қатысушы бір результат көрсеткен жоқ осы уақытқа дейін сондай бір нәрселер ашылып сезімдер ашылып сондықтан да біз айданаларды сынағымыз келді бірінші очередь сынағымыз келді себебі шынымен де бір ерте сияқты да екеуі де бір біріне чте то бір подозрительно да данияр да айтады мен ұнатамн жақсы көремін дейді айдана да жақсы көремін дейді бір ой келеді сол кезде бәлкім бұлар бір келісіп жасалып алған шығар деп біз тексергіміз келді з ондай yeah. Қандай... yeah. yeah. ситуация болды иә мат ол ситуацияда ы менде мынандай тағы бір ой болды айдана жақындайды маған осындай осындай данияр Ө, мені, сүйім, күйім деватыр, бүт жатыр, бүт жатыр мен сүйем күйем деп ватыр өйтіп жатыр бүйтіп жатыр деген әңгімесімен келеді и даниярға жақындаймыз данияр да сол әңгімені айтады бірақ ә, сол сүйем күйемнің төңірегінде жүреді и менде ой келді айдана тип ә, типа данияр екеуі қосылды да ә, данияр айданаға айданадан бас тарта алмады көңіліне қарады просто айдана осындай бір сезіммен даниярға кеп тұрғаннан кейін любой жігітте болады ғой ол бірден қайтару жоқ мысалға ол ренжіп қалмасын ол не істеп қалмасын демейсің просто көңіліне қарайды да осындай отыр деген сияқты ғып ә, даниярдың сондай эмоциясын көрдім мен одан кейін айдананың өзіне айттым мен даниярға сенбеймін дедім hmm. сезімнің шынайылығына сезімнің шынайылығына сенбеймін дедім осындай әңгіме болды ғой айдана иә Ө, мен сол мақсатта даниярдың көзінен мен қатты от көрмегеннен кейін сол уақыттарда бұл нәрсе болған мен содан кейін даниярға сенбеймін деп өзіңе тікелей айттым ал қазір ә, мен көріп жатқан нәрсем мен ба, өткенде көрген нәрсемнен мүлде бөлек нәрсе болып жатыр екі жақтан да ә, от көріп атырмыз мне кажется менің ойымша бұл нәрсе сол уақыттарда керек болған сияқты тоқтау потому что қазір сендер одан сайын махаббаттарың артып бір біріңе одан сайын жақындай түскен сияқтысыңдар солай ма данияр азамат мырза сізге сіздің сезіміңізге шынайылығына сенбепті әу баста иә сенген жоқ негізі от жоқ от жоқ от жоқ дейді мен айтамын қалай ол от қалай болу керек деймін да ол көзім вроде нормальный енді dey, мен азаматты қанша төрт бес жылдан бері танимын ғой азамат өзінің балалары деп жатамыз ғой өзінің балаларына ерекше көзбен қарайды оларды жамандыққа қимайды мүмкін сол жағынан сізге кішкене шектеу қойғысы келген шығар деп ойлаймын өйткені қызғыштай қорғап гаухар ұрсып жатады сенің балаң кездесуге бармады десе тұра тұршы айналайын оның кезде деген ақшасы болмай жатыр ұрса бермейші деп кәдімгідей редакцияға қарсы шығып өзінің балаларын қорғайтын да кезі болады негізінде азаматтың иә бір жағынан диана ханым енді екі ойлы болып жүрген де кездер болған жоқ емес болды да мысалы маған керек па керек емес па деген сияқты да мүмкін күнделікті жүргеннен кейін бір таныстық баста тез басталып кетті ғой енді диана ханым иә негізі менің ойымша осы болып ситуация қазір осылай екеумізге бір бірімізге осылай сезімімізді білдіргеніміз наоборот лучше болды деп ойлаймын негізі жақсы болды деп ойлаймын негізі сима енді отадасыз ғой бүлік шығарған топтың ішінде сізде болдыңыз міне екі редактор алдыңызда косящикиә сәлем жоқ әлейкум ассалам дана ханым мен айтпа ақ қояйын біз негізі сөйлесіп шешіп алдық жоқ Жалпы. іште бір әттеген ай деген тұстарыңыз мына жігіттердің тарапынан бір сізге ұнамайтын оғаш қылықтар бар болса осы жерде енді барлығын шешу үшін бетін ашып алу үшін отырмыз ғой сондай дүниелер бар болса айтыңыз сізге қатысты мүмкін кейде айдана өзіне қандай әділетсіздік болғанын айтты сіздің басыңыздан да сондай жағдай өтіп жұма күні ол жай ғана себеп болған шығар студиядан кетіп бір мінезіңізді көрсету иә негізі оның алдында болған иә мен бір рет өлең айтып едім ғой сол мен осы жағдайды түсіндіріп кетейінші негізі қаршылар күліп жатырсыздар ғой тимур сен неге шықтың вообще не үшін кетіп қалдың деген сияқты күліп отырсыңдар да бірақ ә, негізі тима мен екеуміздің арамызда да кішкене былай сөзге келіспей қалған моменттер болды ол не себепте тиманың тікелей өзінің дисциплинасына байланысты себебі тимур қалаған күні эфирге келеді қаламаған күні эфирге келмейді ыыы ә, ескерту бар ескертусіз бар бір білмеймін бір табылады әйтеуір бір күні әйтеуір бес күннің үшеуінде тимур жоқ <coughs> және де соңғы екі аптада тимур қателеспесем бірнеше рет эфирден қалды себепсіз <coughs> ә, сол мәселе бойынша да көтерілген болатын мен сыртқа шыққан кезде тимурға қатты басып басып, басып айттым сен жауапкершілігі бар адамсың ба жауапкершілігі жоқ адамсың ба сен адамда деген негізі ыыы ә, қазіргі заманда телефон бар ескертіледі смс жазып жібереді менде осындай мәселе болып қалды ал жайдан жай эфирден қалып өзінің осы жерге келіп ең баста кастинг мен болашақ жарымды іздеймін деген адамның сөздеріне келіспегеннен кейін қатты қатты айтқан моменттер болды да сол мәселе бойынша тимур ренжіп кетіп қалды деп ойлаймын сіздер көрмесеңіздер де қатысушылар ол жиналыста болмаған мәселе сыртта болған мәселе соның артынан ә, бір общий массаның бір эффектімен кетіп қалды деп ойлаймын да ә, мен негізінде Үху. ал ә, бірақ мынандай ә, ситуациялар болады көп осында отырған көп жігіттерде қайталанатын дүние ә, бір қызға сезім ашылады артынша тағы бір қызға сезім ашылады тағы бір қызға сезім ашылады ә, біз сосын сенбей қаламыз да адамдарға уже бірақ біз андай біз адам ретінде мен мысалы адам ретінде көп жағдайда өзімнің принциптарымды алып тастап өзімнің ұстанымыммен қарамаймын да жалпы ортақ бір ұстаныммен қарауға тырысамын бейтарап иә yeah, бейтарап ұстауға тырысамын себебі мен ойлаймын мен мысалы әркімге сезім ашылым, ашыла беру мүмкін емес бірақ басқа біреудікін неге ашылуға мүмкіндігі жоқ бәлкім оның ә, сондай сезімтал шығар адам деген сияқты тұста қараймыз да и тимурдың да тарапынан кейбір моменттерде сондай жауапкершілік жауапкершілігі аз моменттер болғаннан кейін мысалы ә, мөлдірге ұсыныс жасап көрді сосын тағы да бір қызға ұсыныс жасап көрді сонымен соңында камиламен ә, ә, қосылатын болып шықты сол моменттердің барлығын былай ә, тұжырымдай сараптай келе ә, бір шешімдер қабылдайсың да и ұрыса неге сен сондай тұрақсыз болып кеттің себебі көрерменнің тарапынан көп жағдайда айтылатын дүние бұл жобада үміткерлер не үшін қабылдайсыздар егер сіздер бір бірлеріңізбен қосыла беретін болсаңыздар дейді бірақ көрермендерге айтатыным ә, сіздер де егер де дәл осы орындықта осы қатысушылармен қыз жігіт болып ә, 24 сағаттың он он сағатын бір бірге өткізетін болсаңыздар сіздердің де бір бірлеріңізге сезімдеріңіз ашылып кетуі ол әбден мүмкін ол ә, табиғи дүние табиғи нәрсе адамдар бір бірімен көр, көрсе бере сөйлесе бере бір бірін ұнатып қалуы мүмкін Сон, сондықтан да көрермен сіздерден өтінерім қатысушыларды сынамаңыздар бірақ ә, көп жағдайда сол нәрсенің тек қана шынайы болғанын біз редакция тарапынан қалаймыз да егер шынайы болса біз ол дүниеге рұқсатымызды береміз ал егер ол тек қана өзінің жеке бір мақсатында пайдалану болатын болса өзінің ә, атағын әлеуметтік желісін дамыту мақсатында ғана қолданатын қатысушылардың әрекеттерін біз көп өбінесе тоқтатуға тырысамыз және де бәлкім сол ә, нәрсеге айдана мен данияр да бір душар болып қалған шығар сондай бір сынауға бірақ ә, демалыс күндері данияр маған шықты байланысқа ә, тоқтаусыз шықты байланысқа дәке жауап берші дәке осындай болып жатыр мен айданамен ұрысып жатырмын жоғалтып алатын сияқтымын айдананы что то не то болып бара деген сияқты сосын мен уже тұжымдарай келемі біз адам иә данияр в принципе нормально онда жарайды онда айданамен өзің сөйлес себебі айдана эфирден кетіп қалғаннан кейін біз сол сегіз қатысушылардың ешқайсысымен байланыс орнатқан жоқпыз yeah. себебі ә, олардың әр адамның жеке басының пікірі шықты кетті біз оларды жалынып немесе қолынан сүйреп осында қинап отырғызып қоюға біздің ешқандай хақымыз жоқ иә диана ханымсұлтан айтып осы орайда мен өз редакторыма алғысым шексіз ол кісіге өте керемет сіздікі ай өте жақсы адам ол алғысым шексіз ал мына жігіттерді айтатын болсақ диана ханым мен бұл кісілерді қай уақыттан бастап сыйлай бастадым мен жұмыстан ерте келіп момент болды осындай студияға келіп қалған кезде осы кісілерді көремін де жаңағы жуынатын заттарымен жүреді де да, и мен өзім тұжырым жасадым да бұл кісілер таңға дейін жұмыс жасап біз үшін осындай жеңгетайлық қазіргі заман жеңгетайлығы ғой yeah, иә заманауи иә сауапты іс қой негізі екі жасты қосқан ол сауапты іс сол моментте мен бұл кісілерді сыйлай бастадым да бұл кісілер таңға дейін жұмыс жасайды чтобы бізді иә осылайынан қосу үшін деген жағдайда сол себептен ғана айдан бұл жанампаздық емес <laughs> менің көзқарасыммен осындай аха диана ханым жаңа мен айдананың пікірінде қалып кеттім негізінде айтып жібере салайыншы иә жаңа айдана сен айтып жатырсың ғой иә сендерге де ұнамайтын нәрсе бар ғой неге жағымпазданыватсыңдар неге өтірік жасапватсыңдар деп иә біз айттық біз айтқан кезде жүз пайыз бә күшті деген жоқпыз бізге ұнамайтын нәрсемізді біз сыртта айттық дедік иә осы жерде тікелей эфирде бір біріміздің былай сен жамансың сен мынандайсың сен ондайсың деп алып сыртқа шыққаннан кейін қайтып нормально дым болмағандай олай араласқанша одан да сыртта шешкеніміз дұрыс деп біз сендер жоқ кезде The cat sat жұма күні барлығымыз қалып сөйлескен болатынбыз сол үшін шешіп алғаннан кейін айтып жатырғы. егер де сен болмай қалып түсінбей қалып жатсаң иә ол жағын түсіндім ғой мен мен де например редакция тарапынан бір ауыр сөйледім деп ойламаймын мен жай ғана вот біз енді қанша екі жыл бойы жұмыс істеп келе жатырмыз ғой действительно бұл жерде оңай жұмыс деп мен айта алмаймын тем более біз көппіз олар аз дегендей ғой но просто осы жерде вот что мне не понравилось потому что тем более қазір міне шығып тұр ғой толықтай иә болды айтыңыздар деп осындай кезде айтпағанда қашан айтамын деп ойлап тұрмын сондықтан да, жай ғана редакция ұжымынан да чтобы арамызда осындай бір болашақта конфликт конфликт болмасын дегендей зато мен ішімдегіні айта алдым потому что мен четверг күні келмедім онде байкот болды это типа ен байкот ешкім түсінген жоқ бірақ та оны но ан оан сол даниярмен қатысты мәселеге бойкот а оған тоже жындан қалдымд и пятница күні видимо я просто взорвалась и все сұлтанхам мен не көріп отырмын мына жерде біз айкүміс ханымның да бес баласы да осында отырық қой деймін де бәріміз осында ешкім шыққан жоқ кетіп қалған жошкім жоқ ешкім шыққан жоқ ешкім кеткен жоқ жалпы бес баласы да осындамыз да менің ойым бәлкім осы екі редактор жігіт ақыры осында ғой осы кісілердің де бір Өз деген жоқ мынандай нәрсе ғой ұл бала болғаннан кейін біз еркек болғаннан кейін қыздардың может жанын түсінбейтін шығармыз бір прямо ситуациясына кіріп оның күйімен кешпейтін шығармыз сондай сәттерде қыздардың ренжитіні бар бірақ бар жүрегімізбен бар ынтамызбен тыңдауға тырысамыз мен айтпаймын ә, қыздарға всегда жұмсақ сөйлеймін ойбай сен бүйтіп қалдың еркектерге де жұмсақ сөйлеймін деп айтпаймын мен ы ә, айтатын кезде тік айтам, ы ә, может аузынан боқтық та шығатын шығар бірақ бұл нәрсе ә, қатысушылардың миына жеткенше мен қалай подход жасасам да мен оларға ы ә, миына жеткізуге дейін тырысамын ал жеткеннен кейін ол жемісін көргеннен кейін қатысушы өзі келеді мен мына жерде сізді дұрыс түсініппін өйстіп түсіндіргеніңізге рахмет оказывается мен бұқтаған кезде ғана түсінеді екенмін дегендерді бар негізінде ә... енді бір іші ашитын нәрсе бар да қатысушыларды аламыз ә әрқайсынызды бөліп аламыз и жеке тұлға ретінде бәріміз әрқайсысын зерттейміз және әр қайсына ә, алдағы уақытқа оның дамуына оның өсуіне оның осы жерден тұрмысқа шығып ө, немесе үйленіп кетуіне ө, тікелей жауап бергеннен кейін біз олармен бірге ұйықтаймыз олармен бірге переживать етеміз олармен бірге ө, менің қатысушыларым болды біраз түнімен ө, бір сағат екі сағат кәдімгідей ішкі жан дүниесін айтып сөйлесетін анжақта әйелім қызғанып атады деген сияқты мәселелер болды <laughs> ол рас нәрсе сондай сәттерден өткен кезде бір күні бір эмоцияға беріліп мына жерден тұрып кеткендер өте қатты ішті ашылады негізі ханым еңлік жаңа азамат айтып ватыр ғой иногда боқтап жібереміз де ауыр сөйлеп те қоямыз деп бірақ маған лично боқтамапты ең сіздікі азамат иә ау... жоқ менікі дархан а -а -а. маған ең ауыр айтқаны ей деп қана айтты да потом мен кішкене бүйтіп нетіп қалып едім одан кейін кешірім сұрады иә yeah, кешір қыз баласың ғой деген сияқты өздерінің несін айтады да ал былай дарханға келсек дархан всегда мені даже түрме қарайды да и мені астрением түсініп қояды сіздер айтасыздар ғой сенің түріенен оқу невозможно деп бірақ ол мені түрмеме қарап тұрып ақ түсініп қояды да сразу и сұрайды не болды маған айт өтірік айтпа деген сияқты негізі ә, лично маған ешқандай қысым ондай ештеңе жоқ та мен только мақтау ғана айта аламын ақбота сіздің редакторыңыз ы иә жән жаңа азамат айтып жатыр ғой ыыы переживатьетеміз бірге жаңағыдай осыдан менің редакторым дархан негізі бері екі жыл бұрын білесіздер осы жерде үлкен дау болған клубтың темасы бәрі мені жерден алып жерге салды иә барлығы маған қарсы шықты ғой бүкіл әлем прям алдыма келді сол кезде менің дарханға деген сыйластығым сол жерде білінді себебі ы менде ол кезде кәдімгідей депрессия болды стресс болды да срыв алдымен кәдімгідей өмірде айтқыым жылағым келеді даже ол кезде сол кезде дархан келіп даже жаным иә диана негізі сондай бір ситуациялар болады ғой кез келген адам қателік жасамайды емес жасайды шалыс басатын кездері болады адамдардың бірақ сондай нәрселерді жасады екен деп ә, бір адамнан бас тарту болмаса ол адамды жерден алып жерге салу ол дұрыс емес деп ойлаймын себебі біз білмейміз ертең не болатынын қазір бір сағаттан кейін мен қандай сөз айтып болмаса қандай сәрекет әрекет жасап қателік жасап қоятынымды білмеймін да и басты редакцияның мақсаты осында қатысушылар мен қатысушыларға моральный моральдық тұрғыда бір поддержка беру олардың көңіл күйін оқып білу себебі сіздердің қандай көңіл күймен эфирге кіріп жатқандарыңызды білу бұл біздің бірінші мақсатымыз бірінші міндетіміз себебі біз сіздермен етене жақын араласқаннан кейін сіздерді барынша жан жақты түсінуге ә, тырысамыз сіздердің қандай ситуацияға қандай реакция беретіндеріңізді біз негізінен уақыт өте келе үйреніп те аламыз бірақ мен айта кететін бағана айдан айтты ғой сөйлесе келе шешіледі негізі осылай келіп отырсыздар біз қазір айтпағанда қашан айтамыз деп және де мен менің айтатыным Ө, өтініш қатысушылар іштеріңізде сақтамаңыздар іштеріңізде сақталып қалған реніш ол бір толып толып дәл осылай өткендегі ситуация сияқты жарды сіздер Ө, біз барлығымыз адамбыз бір бірімізбен сөйлесуге бір біріміздің бетімізге айтуға ешқашан қорықпауымыз керек сіз ішіңіздегі нәрсені дәл осы жерде жиналған ренішіңізді шығарып тастасаңыздар ол жарылмайды ол сол сәтте шешіледі болмаса уақыт өте келе бір шешімге келеді ал сіздер сөйлемей іштеріңізде сақтасаңыздар онда дәл жұма күнгі қайталанған жағдай сияқты бұрынғы 85 жыл бұрынғы әңгімелердің бәрі шығады сен өткенде бүйткенсің маған сен алдыңғы сезонда осындай отношенияда болғансың маған ана ситуацияны сен білесің ба деп бетке басулар болады да и ол сіздердің болашақта тұрмыстарыңызда да отау құрған кездеріңізде де болатын дүние себебі сіздер егерде де өзіңіздің жарыңызбен сөйлесе алмасаңыз жарыңыздың істеген қателіктерін бір ортақ дастархан басында шеше алмасаңыздар бір күні жарылып ажырасуға апарады неге қазір көп тенденция айналып кетті ғой былай айтқан кезде ажырасу көп жас отаулар құрылады бір жыл өтеді де ажырасып кетеді неден бір бірімен сөйлеспеуден және кетіп қалған мында екі қатысушы отыр сіздер енді қалады деген үміттемін ыі шешім қабылдайсыздар айдана қал, қалдың деп ойлаймын себебі даниярмен осындай махаббаттарыңыз қосылып мәңгі соңына дейін баруларын тілектеспін шын жүректен қосай жобасы тек қана ғашықтарды бір біріне шынайы ғашық адамдарды қосуға тырысады және де қалған алты қатысушыға айтарым ә, дәл бір мәмілеге келетіндей жағдайда бүгін эфирден кейін сіздерді күтеміз эфирден кейін сөйлесіп бір ә, столды ә, дөңгелек столға отырып сөйлесіп кімнің қандай реніші бар кімнің қандай обидасы бар бір бірімізге айтайық сол сол мәселеге шешейік сол дастархан басында егер шешілмесе және де шешіліп сіздер қалмаймын десеңіздер де қалам десеңіздер де ол сіздердің жеке бастарыңыздың уже шешімі болып қалады да и біз оған ешқандай әсер етпейміз сіздер өздеріңіз білесіздер ең бастысы сыйластық бір жерде отырғаннан кейін барлығымыздың сыйластығымыз бірдей болу керек деп ойлаймын ерса ерхан бұл жерде қатысушылар просто білмейді сияқты бір нәрсені мен монтажда жұмыс істеген кезде бұл ә, кісілермен бірге болған кезде бұлардың жұмыстары қиын екенін білемін да негізі и сендер мына жаққа келіп капризничть маған ұрысты деген әңгімелерің вообще в принципе күлкілі күл нәрсе да сол себептен бұлардың айтқанын сендер ондай ә, ауыр алып қалмаңдар никак олар жақсы жағынан айтады да сендермен бірге Ғы. а в целом бұлардың өздерінің жұмыстары сол ғой мен көрдім дейсіз ғой иә yeah, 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 білем мен yeah. білемін да өз көзіммен білем. мен монтажға келгенге дейін жұмыста отыратын кеткеннен кейін де жұмыста қалатын бұл кісілер <laughs> ақбота Өс... жаным өзі жылап қалды пікір білдірем деп жоқ енді айтып жатырмын да сол кезде мысалға маған прям жалғыздық болды потому что барлығы теріс айналған болатын сол кезде дарханның поддержкасымен көрген болатынмын хотя мен кастан шығып кеткен болатын қатысушы болғанпедім дейсіз ғой иә иә мысалға қ артынан мысалға жағдайын сұрап сіздің өзіңіз де жазыңыз барлығы дұрыс па үйтіп сол кезде мен сол кезде мен жақсы поддержканы және сыйластықтың барлығын көрген болатынмын соны айтқым келген дана ханым енді бірақ нәрсені айтып бір осы мәселенің бір түйінін айта кетейін иә қатысушылар қашанда адам болып қалу керек адам адам болып қалу керек себебі адам болып келдік пе дүниеге адам болып кетуіміз керек біз қай жерде болмасын біз атағымыз даңғымыз аспанда болсын ы болсын төменде болсын ең бастысы адамгершілік бір бірімізге деген сыйластығымыз қайсысыңды біз төмен түсіріп болмаса өзімізден ө, төмен санап өзіміз биікке көтер, біз редактормыз біз осындай нәрсе біз жасау айттық па сендер істеуің керек деген сияқты дүние емес ө, мақсат мүлдем басқа ғой мақсат сіздерді осы жерде үйлендіріп халыққа осы жобаның қаншалықты шынайы екенін көрсету біздегі біздегі мақсат және де айта кететін нәрсе айтыңыздар іштеріңізде сақтамаңыздар ешқашан да қашан болсын жобада болсын жобаның сыртында болсын біреуге іштегі ренішіңіз бар ма ол нәрсені іште сақтап іштен тынып жүрудің қажеті жоқ айтып тастадың өзіңе жеңіл ертеңгі күніңе жеңіл болады себебі сіздер үндемей жүре берсеңіздер ол ешкім түсінбейді сізді ешкім былай палашып білу міндетті емес қой іштеріңізде болыпватқан дүниені бөлісіңіздер айтыңыздар сол кезде ғана мәселе шешіледі деп ойлаймын рахмет үлкен дархан азамат енді бірінші ой кеше бізде дәл осындай пайда болған еді редакторлар шығып өз тарабын түсіндіріп кетсін Өткен әлеуметтік желіде ана жерде біздің азаматтарды кәдімгідей қарабет қылып тастаған редактор жігіттер осындай ә, тәрбие көрмеген оқымаған тоқымаған ә, сауаттары ашылмаған жандар қалайша осындай ауқымды жұмыстың артында тұрады деген сияқты оның барлығын енді сіздерге жоққа шығарып түсіндіргендей болдық деп ойлаймын сөз саптауларынан қандай сауатты адамдар екін, екені ақ білініп тұр деп есептеймін сондықтан дәл осындай жұмыстың сәтті өтуінің бірден бір себепкерлері ол кадр сыртындағы жауынгерлер деп мен үнемі айтамын ол кісілер болмаса іштегі біздерден еш нәрсе шықпайтын еді сіздерге айтар алғысымз шексіз дархан азамат үлкен рахмет бір момент тағы да сұлтан мырза жайлы айта кетейін деп едім өткенгі жағдайдан кейін негатив кішкене сұлтан мырзаның тарапына да көп айтылып кетіпті мен комментарийлардан байқадым неге сұлтан мырза осыа араласа береді неге өзіне сондай ә, ә, әрекеттерге рұқсат етеді деген сияқты ә, бір айта кетен дүние осында ә, кейбір сәттерде жігіттердің бас ә, сіз диана ханым енді қыз баласы болғаннан кейін ә, сіздің сөзіңізді елемей қоятын да жігіттер болады қатысушылар болады сол сәтте осы жерде отырған ер азамат ретінде сұлтан өзінің тоқтауын қоятын сәттер сұлтан ешкімді да бір төбелеске бір бірімен жаға жытыуға ешқашан үгіттемеген тек қана алдын алу мақсатында ғана жасалынатын дүние біз енді редакторлар болып сырттан келіп осында ә, әй тоқтаңдар деп бақырып айқайлап ешкімді тоқтата алмаймыз ғой сондықтан да сұлтан мырзаның өзінің айтатын моменттерінде осындай әрекеттер жасайды ол тек қана ә, барлығы сабырмен шешілген қалайды себебі сұлтан мырзаның қандай адам екенін мен білем, осында отырған қатсшылар өздеріңді де білетін шығарсыздар деп ойлаймын сондықтан да сұлтан мырзаның да та тарапына көбінесе негатив айтпауларыңызды сұраймын рахмет рахмет үлкен жұмысқа шығарып салайық жігіттерімізді дархан азамат шексіз алғыс ал енді өзіміз қалдық тима айдана өзінің шешімін қабылдады ә, қанша маусым күткен сезімінің арқасында арқарай қарай жобада қалам деп жатыр иә қалым, ханым жаңағ дархан айтқандай иә дұрыс айтты дәл солай болды иә мен де осы жерде үйленгім келеді диана ханым иә қаласыз қаламын иә